12 жасқа толған балаларға арналған. Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен, эфирде ұлттық өнердің насихатшысы, ұлы дала мұрасы. Бүгінгі қонағымыз әрі жыршы, ақын, термеші, мәдениеттанушы Есентүгел Әзи. Қош келдіңіз. Рахмет. Жалпы жаңа айтып жатырмыз, өзіңізді таныстырғанда ақын, жыршы, әрі термеші, мәдениеттанушы деп. Бірақ сіздің өмір баяныңызды оқып едік, жыршы термешілер студиясын тәмамдаған деп жазу тұр екен. Осы жайлы айтып өтіңізші, жыршы термешілер студиясы деген не? Оны қазіргі білім деңгейімен салыстырсақ, немен теңеуге болады? Жоғары білім бе, әлде курс үйірме деңгейімен теңестіреміз бе? Рахмет, мына жыршы термешілер студиясы деген так 1992 жылы біздің мына қазіргі мына Жұбан университеті ғой, соның жанынан ашылды. Ол кезде ректор Мұхтар Арым болатын, елдің азаматы, өнерге жанашыр, мәдениетке, қазақтың кәдімгі нарқасқа ұланы болатын. Сол кісінің өзінің қолдауымен сосын жыршы Бақтыгерей дейтін ағамыз болды. Қазір Ордабай деп аталып жүр. Тәндібаев. Сол кісінің ықпалымен ашылды 2 жылдық студия. Енді қазіргі мен енді таныстырғанда ол кездегі енді жаңа деңгейі де биік болмауы мүмкін, бірақ сол кезге сол заманмен жаңа салыстырғанда ол 2 жылдық студия үлкен өнер ордасына айналды. Мына қазіргі жүрген Айгүл Елшібаева, Әділбек Сарин сияқты мына жыршылар сол кезде бізбен бірге оқыдық, сонда тәлім алдық. Ол енді мына қазіргі жыршылықтың бұрынғы жаңағы Ақтан, Абыл, Нұрымнан бер қарай жаңағы мына қалыптасып қалған жыршылық мектептің мынау сол жалғасы деп ойлаймын. Содан шыққан міне жаңағы шәкірттер қазір жыршы болып, термеші болып, мектеп ашып, жер-жерде жыр айтып, жырлап қазір өнер көрсетіп елдің ықыласына бөленіп жүр. Сондан біздерде мына тәлім алдық, бірақ мен айтыс бағытына кеттім. Енді мына айтыс, жыр, терме деген адамның бойына берген Алла тағаламыз құя салған бір өнер, талант деп ұғамыз. Мына Мұхтар айтады, әр адамға Алла тағала өнер береді, біреуге жазу береді, біреуге өлең береді, біреуге жыр береді. Соны мына әркім әлдилеп, қастерлеп Алланың берген маған бір нығметі елге паш етсін деп, мынау берген деп қадірлеп ұстап, елге насихаттау керек дейді. Сол айтпақшы, біздерде сол жолмен келе жатырмыз. Сосын мынау енді бірте-бірте оқып, жаңағы ары қарап мынау ғалымдардың, жыршылардың жырларын жаттаған сайын, соны мынау зерттейік деп қазір сол зерттеу жолына түсіп, шамалы ғылыммен айналысып жүрген жайымыз бар. Осы тек қана Ақтөбе өңірі емес, Маңғыстау өңірі, Атырау, осы мына батыс өңірінің ақын жыраулары, би шешендері, батырлары жарып көрмей жатқан көп қой әлі. Түсінікті аға. Енді бұл сіздің зерттеушілік қырыңыз үлкен тақырып, бұған әлі тоқталамыз. Жаңа бірден сіздің қай оқу орын тәмамдағаныңыз жайлы, біліміңіз жайлы сұрағаным, жыршы термешілер студиясы деген бізге қызық болып естілді. Ал енді осы оқу орнына түскенге дейін осы өнердің бастауын қайдан алдыңыз, қайдан үйрендіңіз? Иә, бұл ауылда өскен адамбыз ғой бәріміз де. Сол жас кезімде біздің ауылға бар ақын келді. Ол кезде мен 7-8 оқимын шығады мектепте. Сол ақын біздің үйге келді, жырлады. Сосын ойынан шығарып жырлап отыр. Сосын ананың ойынан шығарған өлеңі мен де шығара аламын да, ондай өлең. Мен ойлағам ақын деген бір керемет болады шығар, мен ондай емеспін деп ойлап жүргенмін. Ананың мен қасында тыңдап отыр, мен ойлаймын, мен де шығарамын, мен де аңғалдап шығарып жүресің оны ауылда жаңағы. Сол кеткеннен кейін ойлана бастадым, домбыра алып, әр нәрсеге шығара бастадым, өлең шығара бастадым. Сөйтіп, жаңағы жиын тойларда ауылда кішігірім өлең шығарып әркімге. Отырсақ, отырдың, тұрса тұрдың деп, жаңағы ол кезде ұсақ түйек айта бересің ғой, қастырып. Сөйтіп шығарып, содан бірте-бірте осы студияға келіп түстім. Студияға келгесін осы мына Бақтыгерей ағамыздан үйреніп, жыры жаңағы термеге үйреніп, сонымен қалыптасып сөйтіп кеттік. Енді мен өзімді мықты жыршымын деп айта алмаймын, ел қатарлы әудейіміз ғой енді. Өзімді мақтар жаршымын деп айта алмаймын дейсіз, дегенмен сізді ұстаз тұтып, осы студиямызға талай жаршы термешілер келді. Тіпті мына Қарақалпақ елінен де келген жаршыларымыз бар екен. Осы адамдарды қалай осы өнерге тарттыңыз, сол жайлы айтыңызшы. Ол былай ғой. Жарлау бөлек те, ұстаз болу екі басқа деп ойлаймын да. Мен мысалға мына жүйрікті мүсіннен білген деп айтады ғой, таныған деп. Соған бір балдарды кейде бір байқайсың, бір жырлап отырады да, арқасы бар дейді ғой. Соны жырлап бір икемі болады, сосын осы баландай бірдеме шығады-ау деп сол балдарды жақындатып мен тарта беремін. Келетіндері маған енді мынау жаңа келеді, келмейтіндері өздері біледі ғой, келмейді ғой. Сөйтіп жаңағы ана балдар 2-3 бала бар, өзі маған айтам, келдім, келеді. Бағыт-бағдар берем ғой мен енді, осылай айтасымды мақам көрсетіп берем, или өздерінің мақамдары жақсы болса, осы мақамды былай қылып айт. Енді бағыт бересің ғой, жыршылық жөнінде. Бір мақаммен айта берме, әртүрлі мақамға салып құбылтып айт, халықтың ортасына түскенде осылай айт деген сияқты. Орта болады әртүрлі, мысалға, соған сөйтіп-сөйтіп ұстаздық етеміз, жамалап енді көп емес. Енді түрлі мақамға салып айту керектігін айтып жатсыз, бірақ біз де сіздің талай сахнаға шыққаныңызды көрдік. Біз көрген Esentügel Әзи үнемі батыстық мақаммен төкпелетіп айтатын. Өзіңіз басқа мақамдарға құбылтып салған кездеріңіз бар ма? Ондай айтыстарыңыз бар ма жалпы? Айтыс қиын ғой енді. Айтыста әртүрлі мақаммен айта алмайсың. Өйткені мына бір мақаммен айтып қалған жақсы да. Айтыс тұтқанда, былай үйде отырғанда әртүрлі мақаммен айтам деп неғыласың ғой енді, былай шығасың ғой. Айтысқа сахнаға шыққанда қаншама халық, қаншама көз, өзің дейтін қиын ғой, білесің өзіңді айтыс кетсің ғой. Сосын бір баяғы үйреншікті мақамға түсіп кете беремін да. Кейде бір шабыт келіп ашылып кеткенде басқа мақамға салып тұрамын енді. Төкпеге неге? Енді батыстың мақамы бізге енді өзімізге сіңіп қалған енді мақамға бесіктен тыңдап жатқан мақамымыз енді. Ол мақамнан айнай алмайып шығар енді, қанға сіңген мақам енді. Түсінікті. Енді осы жыршылыққа да, айтысқа да қатысыңыз бар. Өзіңіз білесіз, қазір айтыстың көшін заманның көшіне ілестіріп, шегі жоқ шоғылар қаптап кетсе де, айтысты осы заманға жеткізіп, көшін сүйреп жүрген Жүрсін Ерман ағамыз. Жыршылық өнерде осындай лидер бар ма? Жалпы бар ма? Бар болса, кім? Енді жыршылық өнерде біздерде кім дегенде, мына әр өмірдің өзіне сай мақамдар болады, сазы болады, мектеп дейміз біз айтқанда. Мысалға, Маңғыстаудың мақамы бөлек, Оралдың қағысы, төкпе қағысы. Енді мына Атырауда да бір мектеп болған екен, Жылойда. Қоңыран дейді, Жылойда бір мектеп болған. Оларды мына Қиса, сосын мына Бақтыбай, осылай әншілер өткен, солар жатқызады. Енді біздің Ақтөбенің өмірінің мақамы қайда дейміз ғой. Сонда келіп тірелгенде біздің өмірдің жалпы көшбасшысын мына Наурызбек жыраудан алады бастауын. Оны мына Наурызбек жыраудың ата-бабалары осы жақтан шалқар өңірінен ауған дейді, көшкен дейді, Қарақалпақ Мойнағыр ауданына, бірақ өзі сол жақта туып, Алматыға қайтқан. Соған енді Наурызбек жырауды бәрі үлгі тұтады батыстың. Оның Наурызбек жыраудың шәкірттері бар, Өсербай дейтін бар Маңғыстауда, соны үлгі тұтады. Біздің Ақтөбеде енді біздің Әділбек ағамыз бар, соны үлгі тұтады. Енді біздің батыстың лидері дегенде Наурызбек жырауы шығар деп ойлаймын. Өсербай бар. Түсінікті. Енді жаңа Әділбек Саринді тілге тиек етіп қалдыңыз. Ол кісі қазір Ередіге жыр мектебінде шәкірт тәрбиелеп жатыр. Демеубай Жолымбетов ағамыз бар. Ол кісі де бағдарламамызға келген кезде бұрын ұмыт болып бара жатқан бұрынғы жыршы жыраулардың мақамдарын, жырларын қайтадан насихаттап жүргенін айтып қалды. Өзіңіз осы салада қандай еңбектер жасап жатсыз? Зерттеулеріңіз бар шығар, осы жайын айтып өтсеңіз. Ол мен де сол Ередіге мектебінде жүрмін, қызмет етіп жүрмін. Ередіге мектебі дейтін қазір үлкен жұмыс атқарып жатыр. Жастар бар, көп, жырға ынталы, жаңағы қызығатын жастар келіп, жан-жақтан келіп сол үйретті деп жатқандар көп үйреніп жатыр. Жан-жаққа шығып, неге қатысып жаңағы байқауларға қатысып орын алып жатқандар бар. Енді мен қазір мына ғылыми жағымен жүрмін. Сосын мен көбіне осы мына зерттеу жағымен айналысып жүрмін. Ақтөбе өңірінде қандай жыраулар болды? Негізі мына Ередегенің біз мақсат қойдық. Осы өңіріміздегі Ақтөбе өңірінің ақын жырауларының шығармаларын айттырамыз деп ше, молырақ айттырамыз деп ше. Жан-жақтан да айтады ғой енді. Маңғыстаудың да, сыр бойының да ақындардың жырларын айта береді ғой. Бірақ мақамды, Наурызбектің мақамымен, сосын жаңағы өңірлік жыршыларды айтқан дұрыс деп, сөйтіп молырақ айтқызайық деп ойладық. Бұл себеппен мына біздің Әбу Бәкіріміз айтылмай жатыр. Ақтан Керей айтылмай жатыр. Нұрпейістің де мол жырлы мұралары бар. Олар да айтылмай жатыр. Тек бірен сыран айтылады. Оның ішінде мына өңірде бізде Байқошқар кете үкі бастаған ағайынды шынжырбалақ мықты жыраулар өткен үкінің бірасы Бекберген, одан Жаскелен, Бітеген, Мағует деп кете береді. Енді мына осы Мағует дегені осы мына 30-шы жылдардың үстінде қайтқан. Ол мына Ақбұлақта дейді, мен енді мына Ақтанды білесіз, Ақтан ақынның жаңағы іздендім ғой. Соны зерттеп жүргенде Ақтан ақынның немересі Әмина деген әже болды 24-ші жылы. Сол кісіге барып жолыққанда ол кісі айтты: менің әкем Бақтияр деген кісі Ақтанның ұлы, сол 30-шы жылдардың үстінде молда болған Бақтияр. Мына Абдулла Қазірет тоқан, есек Абдулла Қазірет дейтін бар, біздің жақта мына сағы жақта. Содан білім алған молдалығы мақдет дейді, сол молдалығымен ұсталып, Әбілғазы молда бар қасында, сосын жаңа Мағует бар екен, кетенің жүйрігі дейді, үшеуі ұсталып, ит жеккен қайдалды дейді 10 жыл. Содан Әбілғазы келген, анекеуі келмей қалған. Осы Мағует жырау жаңағы үкі жыраудың ең соңғы жыршылықты бізге қалдырған, сол деп ойлаймын. Бұл Мағуетті Нұрпейіс Байғаниннің өзі үлгі тұтқан, ұста тұтқан. Сосын бұл Мағует кім мына Нүкіс өңіріне, жаңағы Мойнақ өңіріне жиі-жиі неғып тұрғаны, барып тұрған қатынаған екен. Сояқта 5 жылдай мекен, 24 жылдан ба сояқта болған, тұрған. Сонда мына біздің мына ойылдан кеткен Иман Қалип дейтін бар, жырау. Жақында қайтты осы 70 жылдың үстінде. Сол Иман Қалипқа ұстаз болған бұл. Білдіңіз бе? Иман Қалип ол кім? Hayrola Iman Qalyp дейді, сол Мойнақ районында ма, Нүкістеме қайтқан, сояқта өмір сүрген. Енді мына Наурызбек жырауда осыларды міне көріп, үлгі алды ма деп ойлаймын. Білдіңіз бе? Сол мақам сонда біздің мақам ба деп кеткен деп ойлаймын. Енді біздің жерде мына Ақтөбе өңірінде зерттелмей жатқан әлі жырауларымыз баршылық. Құдайберген деген жырау болған, кергері Құдайберген, Әбубәкірдің інісі деп айтылады, немере. Ол да біздің мына Темір районында туып өскен дейді, осы жақта өмір сүрген. Сосын жаңа заманның ықпалымен Қарақалпаққа ауып кеткен, сосын өмірдің соңғы жағында сояқта болып, сояқта белгілі жырау атанған. Тілеумағамбет дейтін болған, мына кімді жазған, Ербарақты, Ербарақ жыры бар, асау барақ, соны жазған. Ол да біздің Оймауытта болған дейді мысалға. Ол да сол анда сояққа кетіп қалған, сол Нүкіс жаққа Бесқала дейміз, Бесқаланың өңіріне кеткен, сояқта қайтқан, бірақ көп жырлар біздің жақтың батырларын жырлап сөйтіп кеткен. Енді бұл қаншама мағлұмат, қаншама ізденіс. Маған қызығы, осынша мәлімет қайдан алдыңыз? Тек қана бір Ақтөбе өңірінен осынша мәлімет табу мүмкін емес секілді. Басқа қалалардың, басқа елдердің архивтерін ақтардыңыз ба? Иә, мен енді мына өзім, әркімнің өзінің сүйікті бір ісі болады ғой. Мен мысалы архивті бір кірісіп кеттім де, содан шыға алмай қалдым. Сосын мына Москваның архиві, Ленинград, Уфада болдым, Орынборда көп болдым, жақын ғой енді. Астраханның архивінде болдым, Алматыда да үлкен архив бар бізде. Сосын ғылым ордасы дейтін бар, сонда бізде мына үлкен архив бар. Сосын Алматыда біраз мәлімет бар. Соларды көп араладым. Сосын неде мына Нүкісте болдым, мен Шымбайда болдым, сояқта да аралап келдім. Мәлімет жинап келдім. Сонда енді мына біздің ғылым ортасында біздің ақын жыраулар туралы көп мәлімет бар. Оны бір асықпай отыру керек, ақтарып іздесеңіз көп мәлімет шығады. Осы мына біздің ақтаған Әбу Бәкір, Құдайберген, Айса Байтағын деген болған, Чапай деген жыршы болған, бәрі туралы мәліметтер бар. Ерінбеген адам істеуге болады. Түсінікті. Енді бұл архивтер жайлы осыдан 50 жыл бұрынғы, 60 жыл бұрынғы жазылған дипломдық жұмыстар бар кейбір университеттерде. Енді көбінесе олар Алматыда, дегенмен біздің Ақтөбедегі Құдайберген Жуманов атындағы университетте ондай мағлұматтар, құнды дүниелер бар ма? Оны білмедім. Қарап көрген жоқ. Қарап көрген жоқ. Бірақ өзіміздің мына архивтерді аралап жүрмін, біздің архивтерде жаман мәліметтер бар іздеген адамға. Бірақ бұл ақын жыраулар туралы жоқ біздің мәліметте, архивте. Репетицияға ұшыраған мына ақындар жайлы, жаңағы ишан молдалар жайлы мәліметтер алуға болады. Түсінікті. Мана енді мақам мәселесін айтып қалдыңыз, құбылтып айту керек деп. Қазір осы жыр мақамдарын эстрада жанрына келтіріп, жылдамдық қосып, сахнаға шығару белең алды. Кейбір жыршы термешілер студиямызға қонақ болған кезде бұл дұрыс, бұл жыршылық ұлттық өнерді заман талабына сай ұлықтау деп, бұны қолдап жатады. Кейбірлер жыршылықтың әу баста қалпын бұзуға болмайды деп қарсы пікір білдіріп жатады. Сіздің пікіріңіз қандай? Екеуі де керек деп ойлаймын. Мен себебі заман өзгеріп тұрады ғой, бір орында тұрмайды. Біздің мысалға ауылда мен өскен жерде жыршылар болды, олар бұрынғы ескі саздарын айтатын, және асықпай айтатын олар. Жайлап, баппен, тіпті асықпай жай айтатын. Енді қазіргі жыршылар енді төкпелетіп тез-тез айтады ғой жылдам. Ол енді одан көрі мен сол өзінің мына кеше сіз айтып отырсыз ғой, бір кісіні, бір жыршыны жаңағы өзіңіз алып келген екенсіз деп медианаға. Қарақалпақтан келген. Сол кісіде ескі сарындар бар бойында. Сақтап қалғанда, баяғы сарындарда. О сарынмен қазір ешкім айтпайды. О сарындар ұмытылып кетті да. Біздерге жетпей қалған мақамдар қаншама, саздар қаншама, күйлер қаншама, жырлар қаншама. Енді осыны мына қазіргі заманға лайықтап, жастарға икемдеп, эстрадамен әдемілеп, мақамына келтіріп айтса, оның айыбы жоқ деп ойлаймын. Өйткені қазіргі жастар ұзақтан ұзақ жыртыңда отыра алмайды дау деп ойлаймын. Бар шығар, бірақ орда ондай емес. Түсінікті. Жаңа Қарақалпақтан келген өзіңізді ұстаз тұтып жүрген жыршы, бойына сол ескі сарынды мақамды сіңірген деп айтып қалдыңыз. Қазір енді түрлі мектептері бар, жыршылық мектептері бар. Бір байқайтынымыз, қазіргі жас балалар мақамды бір жасанды орындайтын секілді көрінеді. Осы баланың бойына жыршылық мақамды қалай сіңіруге болады? Оның бір нақты әдіс-тәсілі бар ма? Енді мен әдіс тәсілдерін білмедім, бірақ мен көбіне осыған ренжеймін жыршыларға. Мысалы, әртүрлі Әубәкірдің атында, Ақсан атында, әркімнің атында бір жаңағы не болады, жыршылар бір несі, не ана, кеші болады, байқау. Соған келгенде бір айтылып жүрген бір мақамға салады, сол айтылып жүрген жырды мақамды құйып алады, дәл қайырса, мысалы, кім айтты дейді, мысалы, Наурызбектің мақамы болса, Наурызбектің мақамымен ауытпай сөзін айқайлайтын жерін айқайлап дәл сондай қылып құйып алады да. Негізі жыр деген олай емес қой. Жырды мақамды сіңіру керек те, бір жырды өзіңнің бойыңа жататын мақаммен айту керек қой. Мақам көп қой. Ана мақамды ал да, оның сөзін өзгертіп, мына сөзді жаттап ал да айта бер. Ол мақам халықтың мақамы ғой енді. Қатып қалған тек бір мақам жоқ деп ойлаймын мен. Сондықтан мына әркімнің бойына сіңген бір не болады? Өнер бойына сіңіп, бір адам біреуге ұқсамайды. Әркімнің өзінің мақамы жолы қалыптасады. Бәрі бір біреуді мынаны ауынтпай осы болып айтам дегенмен де айта алмайды. Өйткені ол анау адам емес, бөлек адам. Бөлек адамның бөлек бір-біріне ұқсамайды адам деген. Білдіңіз бе? Мінез құлқы бар оның өскен жеріне байланысты, географиялық орналасуларына байланысты. Адамның қалыптасып несі болмысы бөлек болып өседі. Ол оны дәл сондай қылып қайталау мүмкін емес та. Осы жыршыларға айтатыным, неге Әубәкірдің ана жырын айтпасынсың, мақам бағандай ағай деп сұрайды. Мен айтам, қай мақам ұнайды саған, соған салда айта бер. Болды, көрдіңіз бе? Ютубты қарайтты, ютубта кім қай мақаммен айтты, Әубәкірдің мысалы ертең несі болады, жат байқауы. Соған Әубәкірді жаттау керек болады. Әубәкірдің қазір шығып жүрген мысалы деп айтайық. Үш қана бір жыры несі бар деп айтайық, толғауы. Үш толғауы бар деп айтайық мысалы. Үш толғауының үш түрлі мақам айтқан үш кісі. Соны қайталап береді, болды. Басқа сөздері бар, асыл сөздері. Соны жаттап, басқа мақаммен құбылтып, мысалы Маңғыстаудық болса, Маңғыстаудың мақамына салып алып айтуға болады ғой. Балалар буынды сыйғыза алмай, қиналмай ма мақамға? Ол да бар. Мысалға, жыршылық деген өнер ғой, бұл үлкен өнер. Жыршылық деген бар ғой, біз жеңіл қарап жүріп негізі. Жыршылық деген өнер, мына жыр бар ғой, саз бар ғой, адамның мына ой жүйесіне мысалға әсер етеді. Әсер етеді. Мысалға, құс қайтару немізде, нар идірген дейтін күйлері бар. Нарды мысалы білесің, оның аңызын идірген күймен. Мақұлыққа әсер етіп тұрған саз адам баласына әсер етеді. Байқайсыз ба? Сонда мына жыр бар ғой, бұл мына шын түсінген адам, жыр дейтін адамның жанын емдейді, шын керек болса. Сондықтан мына қазіргі жыршыларға жанына сіңіру керек, терең керек. Тек айтып, жаңағы немізді байқауларға қатысып, мәселе жүлделі емес. Мәселе соны сіңіру керек, терең керек. Жыршылықты деп ойлаймын мен. Сосын енді сол әркімнің жанында жататын мақамды әркімнің болады, жанына жататын мақам болады. Мен мысалға бір мақамдармен айта алмаймын. Өзім жаныма жақын мақамдармен айтам болды. Мен болмысын басқа. Сол сияқты әркімнің өзінің жанына жататын мақамды шәкірттерге сіңіріп айтқызу керек дейміз. Енді жыр өнертеді, ойнату керек. Мына балдар, қазіргі балдар, мына айттым ғой, бір жыршының мақамымен, сөзімен жаттап алады да түгел. Сол айқайлайтын жерде айқайлайды, әй дейтін жерде әй дейді, сөйтіп үйренеді. Дәл сол болып ше. Ол олай емес қой, жыр деген. Жырды ойнату керек. Айтқанда сөзге мағына беру керек. Жаңағы қалай дейді, сөзді түсініп айту керек деп ойлаймын. Мысалға сен жырдың мұңаятын жерінде сен мысалға жеңіл мақаммен айтып отырмайсың ғой. Сол сияқты мұңды жерінде мұңды сазға салып, көңілді жеріне келгенде көңілді сазға салып, бір ынтықтық, ғашықтық жерге келгенде басқа бір лирикалық мақамға салып, сөйтіп айту керек қой негізі деп ойлаймын. Түсінікті, рахмет. Енді студиямызға қош келдіңіз, домбыраңызды ала келіпсіз. Сұхбатымызды осы жерден сәл бөле тұрып өзіңізден бір қонақ кәде сұрасақ. Қонақ кәде болған рахмет, мен енді көп жыр айтып жүрген жоқпын енді. Сіз өтініш айтқасын, домбырамды алып келіп едім енді. Бір ауыз айтып берейін енді. Мен аршаң, қосыңды артсаң жетелеп, емпеңдеп негау ермейін. Көптен бері сағынапы, бас қосқасын сендермен, барымды бүгін сермейін, ықыласың мен тыңдасаң, бойымды бұлдап несіне, сөзімді бұлдап кернейін. Сиырлар тұрса жарасары, қамысты көлдің құрағы, жаратқан артық екі көз басымыздың шырағы. Білен түлен дегенмен малсыз адам күні жоқ, малменен жанар шырағы. Алыстан айқын көрінген я жарлының моласы, я жалғыздың моласы. Жарлыда болар жігіттің қотырда болып өлеттейді, бұзаумен баспақ танасы. Жалғызда болар жігіттің ізін ермейді баласы. Құбылып тұрған күнділер, түнеріп тұрған түнділер, ағыпта жатқан судылыр, ұшықта жүрген қудылыр, қысыреміп қызыл тайындағы ой қылымсып жүрген қыздылыр. Күн өлгеннің белгісі, сарғайып таңның атқаны. Күн өлгеннің белгісі, қызарып күннің батқаны. Хан өлгеннің белгісі, тағынан түсіп қалғаны. Су өлгеннің белгісі, 3 ай 90 болғанда үстіне адам мінгізіп қалшасынан қатқаны. Қу өлгеннің белгісі, бір мергенге жолығып астынан мылтық атқаны. Қыз өлгеннің белгісі, қызылды алып басына, ақ жаулықты салғаны. Бір үйден шығып бір үйге өз еркіменен барғаны. Ойлап та келіп қараңдар, шау сөзімнің бармаң жалғаны. Әйел алмай мал жимай, жиған мен малың құралмас. Шалықтап жүрген күніңде ажал деген жарықтық сөйтпейді деймін бір әлмәс. Жарлылық сені қайтейін, жалғыздық сені қайтейін, нәпсіңде сені қайтейін, қанағат сені қайтейін, жалған күн сені қайтейін. Айтып кетейін, түсінбесең нетейін, түсінбейтін пенде жоқ, қайтадан шешіп кетейін. Жалғыздық сені қайтейін, сөйлеген сөзден мат еткен, жарлылық сені қайтейін, ағайыннан жат еткен. Нәпсіңде сені қайтейін, қанағат етіп қоймаған, қанағат сені қайтейін, жалғанда күні қоймаған, жалған күн сені қайтейін, мың күн ойлап күлгенің бір күнгідей болмаған. kimdirde жалғыз туылмаған, kimdirde жалғыз қалмаған, тентекті құрған жігіттің көбісі қалған пайдадан, адамға керек сөз еді жігіттер тыңдап пайдалан, борлы тау, басаманның дені сау, ұйықтамай жүрсең қабақ жау, жемей жүрсең тамақ жау, ұрысқақ болса ұлың жау, керіскек болса келін жау, қарысқақ болса қатын жау, қайтып келсе қызың жау, бәрінен бұрын жігіттер қайтып та келсе қызың жау, ошақ басы отқа сау, күнде де жанжал күнде дау. Кейбір жыршылардың өмірі жайлы айтқанда олардың кеңестік кезеңде қысым көрген туралы да айтылады. Кейбір жыршылар тіпті айтыла өзінің жыры кітап ретінде немесе басқа жерде шығып жатқан кезде өздері айдауға кетіп қалған кездері де болған екен. Осыған қатысты ойыңызды айтыңызшы, ол кездің билігі, ол кеңес үкіметі неліктен жыршылардан сонша үркіді? Бұл дейтін былай ғой. Мына біздер ақындықты, жыршылықты өзі былай халық қадым көкке көтергендік. Мысалы, құрмет деген, сосын ол кездегі халықтың жырға деген, сөзге деген, жалпы сөзге жақсы түсінген да. Талға мол болған сөз деген құдірет қой. Бір ауыз сөзбен сен бір адамды ауыр батқан адам шапқылатып жіберіп болады. Бір ауыз сөзбен бір адамды ауыр қылып жіберуге болады мысалға. Бір ауыз сөзбен. Сондықтан бұл сөзге көп мән бергенде, соны мына ақындар, ол кезде халықтардың ақындар іріктелген ғой, ақтан сияқты мықтылар халықтың арасына сіңіп, анандай атақ алу үшін көп еңбек еткен олар. Сосын мына кәдімгі Алла берген өзінің несіде өнерінде мықты болған таланттар, сондайлар іріктеліп қана шыққан. Мысалы, Қашаған ақын, Әбу Бәкірлердің сөзі қандай? Мысалы, солар халыққа үгіт жаңағына насихатшы болған ғой. Тарихшысы да сол халықтың. Мысалға, бұл айтқанда халықтың ұстазы болған бұлар. Тәрбиелеген. Сосын бұлар халықтың алдында артық сөз айтуға, басқа сөз айтуға, өтірік сөз айтуға именіп дұрыс жүрген. Өнерде Құдайдың берген бір маған жаңағы жақсы несі мына қасиеті деп ұғып, өзінің бойын таза ұстаған. Бес уақыт мына жаңағы намазбен дәретсіз жер баспаған. Дәретсіз жер басып, мына жер деген анамғы, жер анамды мен лас аяғыммен қалай басам деген ғым болған оларда. Таза ұстап, өнерді маған Алла берген өнер ғой, періштедей пәк құлып ұстауын бөлектеп, өнерді пәк ұстаған олар, таза кәдімгі. Сосын өнерге адал қараған. Біреудің сөзін біреу ұрлап алу деген болмаған. Сондықтан бұлар таза сөйлегеннен кейін, хал тілімен сөйлеген дейді, мына жүректен шыққан сөз жүрекке жетеді. Сосын халықты аралап жүріп, тарихын да, батырлардың жырын да жырлап, насихаттап отқан. Сөйтіп халықты үгіттеген. Бұларды халықтың кәдімгі әулие көріп соңына ерген. Осыдан үкімет қорыққан ба деп ойлаймын мен. Мына кешегі кеңес үкіметі. Содан қорқып, осы ақындарды, жырауларды, сөздері мықты ғой. Қазақ әлде де біздің мына халық сөзге дегенде көп мән береміз, иә. Мысалы, жаңағы сөздің ішінде қаншама нақыл сөз бар да, сонымен жүрген ғой қазақ болды. Мінекей тарихы да сол жыршы, оның жаңағы ақылманы да сол, жаңағы мына өнерпазы да сол, мысалы, жеті өнерді бойына сақтаған олар. Сосын өзінің ақындары әр қайсысы құрғанда 10-15-тен жыр білген, кәдімгі дастан білген. Ал дастан білу деген сөз, ол дейтін үлкен өнер әйтпесе оны халық жыршы, жырау деп неғылмаған, атамаған. Сондықтан олар халыққа сондай атақ алу үшін де, халыққа жабу үшін де өзін таза ұстап, біріншіден Аллаға сеніп, өнердің пәк ұстап, халыққа насихаттау үшін адал жүріп, әр жерде өнер таратып, халықты жақсылыққа, бірлікке, ынтымаққа, өрлікке, рухын сындырмауға, рух беріп, сөйтіп тәрбиелеп отқан ақындар, жыраулар негізі. Сол себептен де қорқып, осыдан мына кешегі үкімет, қызыл үкімет дейміз, кеңес үкіметі, солардың сөздерін қорытып, арасындағы Алла деген сөздерін, намаз деген сөздерін қысқартып, басқа шақылып жазуға не болған? Мәжбір болған біздің. Нақты аттарын атаңыз шаға, кімдерді айта аламыз осылай, осындай құрбан болып өткенде? Мысалға, Ақтан. Міне, Ақтан Керейұлы, керемет бесшіліктің бір, мысалға. Соның бір сөзін айтайын, мысалға, болжау сөзі бар, е? Болжау сөзін білесің, осы заманы кәдімгідей көзімен көріп отқандай қылып болжап біткен. Ол заманда, осы заманды көзім көрген деп. Сол сөз шықпай қалған жарыққа. Кейін шықты, е? Оны да сол мына бес қалада жүрген бір ағаларымыз сақтап қалған. Екіншісі не жаман дейтін өлең бар. Біріншісі не жаман білімсіз туған ол жаман, екіншісі не жаман ененің тілін алмаған қасартын қыз жаман деп келеді да. Соның бесіншісін алып тастаған ғой. Бесіншіде не жаман дейді, бес уақыт намазың дейді, қаза болса ол жаман деген. Бесіншісі оны алып тастаған ғой. Бес жоқ, бестен артып кетеді, алтыға кетіп қалады. Көрдіңіз бе? Сондай не жасағанда, қиянат жасағанда. Түсінікті. Енді бұл Ақтөбе жайлы сіздің еңбегіңіз бар, басқа да еңбектеріңіз бар. Алдағы жоспарлармен бөліссеңіз, келесі еңбегіңіз қай тұлғаға арналған? Енді мен былай ғой, мен мына тек ақындар емес, мына би шешендер, батырлар туралы да ізденіп жүрмін. Архивтен көп мәліметтер шығып жатыр. Енді оны жазам деп ойлаймын. Қазіргі шаруам диссертациям бар. Диссертацияны қорғап, докторлығымды алып алу бірінші мақсат. Екінші мақсатым осы мына біздің өңірдегі, осы өңірдегі Ажыбай, Арал, Наурзалы, оның баласы Көккөз би, Муратбек би, Қасырбай би, Алтай батыр, Құттығай батыр, Жұлдыз батыр, Кенжалы батыр, Тәңірберген батыр. Енді мына кім мына Дәрбісәлі батыр мына жердегі байқошқа кетті. Оның әкесі мына кім мына қиғылық дейтін болған, би болған, Ожырайда мысалға билер Жанбай би, Отарбай көп енді соның бәрін жинақтап бір жазғым келеді. Ондай мәліметтер бар менде бәрі де, бірақ енді уақыт керек деп ойлаймын. Соның бәрін жазғым келеді. Сізге сәт аға, қаламыңыздан тамаша туындылар, небір мақта зерттеулер шықсын деген тілектеміз. Уақытыңызды бөліп студиямызға қонақ болғаныңызға көптен көп рахмет. Шығармашылық табыстар тілейміз. Қадірлі көрермен, біздің студиямызда қонақ болған жаршы, термеші, ақын, мәдениеттанушы Есентүгел Әзи. Ұлы дала мұрасының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Әніміз әуелеп, күйіміз күмбірлей берсін.